Астана күні қарсаңында шенеуніктер қала тазалығын қолға алды. Мамандар арнайы рейдке шығып, елорданың көркіне нұқсан келтірген азаматтарды жауапқа тартып жатыр. Қала маңына қоқыс төккен жүргізушілердің де, құрылыс алаңдарын тазартпаған мердігерлердің де қалтасы қағылатын болды. Толығырақ келесі бейнематериалда. Мұндай заңсыз күл-қоқыс алаңдары бас қаланың көркін бұзғаны былай тұрсын, экологиялық жағдайына да кер әсерін тигізетіні анық. Комиссия мүшелері үш аптадан бері тау-тау үлген қоқыс алаңдарын анықтап, тәртіп бұзғандарды жауапқа тартып әлек. Бұл жүргізуші алысқа барып әуре болмайын деген сияқты. Сұйық тұрмыстық қалдықтарды қаланың әкімшілік орталығы саналатын ауданның қақ ортасына төгуді жөн көрген. Бұл тапқырлық үшін енді ол 42 000 теңге айыппұл төлейтін болады. Данная территория. Біз тұрған бұл аумақ жеке меншік болып есептеледі. Кәсіпорын кәсіпкерліктің ірі субъектісі ретінде танылған. Сондықтан 200 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл қарастырылған. Тез арада олқылықтың көзін жою бойынша ескерту жасаймыз. Жабайы қоқыс үйген мердігерлер де жауапсыз қалмайды. Тәртіп бойынша құрылыс қалдықтары күн сайын арнайы полигонға шығарылуы тиіс. Құрылыс компаниялары үшін бұл шамамен 3500 теңге тұрады. Жаңа тұрғын үй салып жатқан бұл құрылысшылар үнемдейміз деп үйдей бәлеге тап болды. Тексерушілерді көрген мердігер үйілген қоқысты бүркемелеу мүмкін емес екенін түсінген болуы керек, үлгермей жатырмыз деп ақталды. Біз қоқысты апта сайын шығарамыз. Құрылыс қоқыссыз болмайды. Үлгермей жатамыз. Енді әкімшіліктің талабы бойынша күн сайын шығарамыз. Табиғатты қорғау полициясы қала маңындағы тазалықты да назарда ұстайды. Жыл басынан бері белгіленбеген жерге қоқыс төккен 28 жүргізуші мен тазарту көліктерін басқарған 33 азамат жауапкершілікке тартылды. Маншук Мақсұтқызы, 24 KZ, Астанадан.